Нидерландта Европол жанда мигранттарды заңсыз тасымалдауға қарсы әрекет ететін орталық ашылды. Салтанатты рәсім Гаагада өткен. Орталықты құрудағы басты мақсат Еуроодақ аумағында ғана емес, сондай-ақ одан тыс жерде де осы іспен айналысатын қылмыстық топтарға қарсы тұру. Өйткені бұл заңсыз бизнестің арқасында олар жылына 6 миллиард еуроға дейін табыс табатын көрінеді. Айта кеткен жөн, өткен жылы Еуроодаққа миллионнан астам босқын келген. Солардың 90% заңсыз тасымалдау Бүгінде мигранттарды заңсыз тасымалдаушыларға қарсы күресті күшейту керек. Бұл орталықты сол мақсатпен құрып отырмыз. Ол Еуроодақ пен халықаралық ұйымдар арасындағы өзара әрекеттестікті нығайтуға септігін тигізеді деп үміттеніп отырмыз.